интервьюер Қазақстанның 304 мыңнан астам азаматына сауалнама жүргізді. Әлеуметтанулық зерттеудің қателігі шамамен плюс-минус 2%-дық тармақты құрайды. Сауалнама барысында мынандай алдын ала нәтижелер алынды. Сайлаушылардың келуі 68,7%-ді құрады. Сіз өз дауысыңызды ел президенттігіне кандидаттарын қайсына бердіңіз деген сұраққа төмендегідей жауаптар алынды. Әбден Қарақат 2,54%, Әуесбаев Нұрлан 2,17%, Дайрабаев Жигули 3,33%, Қажыкен Мейрам 2,23%, Тоқаев Қасым Жомарт 82,45%, Тұрсынбекова Салтанат 2,08%, және де бәріне қарсымын 5,12%. Назарларыңызға рахмет. Қазір орысшасы. Доброго времени суток. 20 ноября 2022 года Международный институт региональных исследований «Открытое общество» по заказу акционерного общества Республиканского телерадиокорпорации «Казахстан» провел опрос жителей страны на выходе из избирательных участков. Мониторинг результатов выборов президента страны был осуществлен по методике «Экзит-пол» методом снежного кома. 1062 интервьюера на 354 избирательных участках, расположенных во всех регионах страны, опросили более 304 тысяч граждан Казахстана. Погрешность результатов социологического исследования составляет порядка плюс-минус 2% пункта. В ходе опроса зафиксированы следующие предварительные результаты. Явка избирателей составила 68,7%. На вопрос, за кого из кандидатов в президенты страны вы отдали свой голос, получены следующие ответы. Әбден Қарақат 2,54%, Әуесбаев Нұрлан 2,17%, Дайрабаев Жигули 3,33%, Қажыкен Мейрам 2,23%, Тоқаев Қасым Жомарт 82,45%, Тұрсынбекова Салтанат 2,08%, против всех 5,2%. Спасибо за внимание. Көп рахмет, сізге алғыс білдіреміз. Қазақстан телерадиокорпорациясы акционерлік қоғамының тапсырысымен Ашық қоғам халықаралық аймақтық зерттеулер халықаралық институты қоғамдық қоры жүргізген сауалнама нәтижесі бойынша алғашқы экзит-пул қорытындысы дәл осында зерттеу тобының мүшесі сарапшы Нұрлан Байғабылов ресми түрде жариялады. Енді менің ойымша тағы бір қайталап өткеніміз жөн болар. Әбден Қарақат 2,54%, Әуесбаев Нұрлан 2,17%, Дайрабаев Жигули 3,33%, Қажыкен Мейрам 2,23%, Тоқаев Қасым Жомарт 82,45%, Тұрсынбекова Салтанат 2,08%, және бәріне қарсымын деген жолақ бойынша дауыс бергендер саны 5,12%. Алғашқы экзит-пулдың нәтижесі осындай. Қазақстан телерадиокорпорациясының тапсырмасымен жасалған. Енді қымбатты көрермендер, құрметті телекөрермендер, қазір біз тікелей эфирге де қосылдық. Барлық арналарда көрсетіліп жатырмыз. Енді дәл қазір біздің студиядағы қонақтарымыздың пікірін білейік.